Соколов Сарыбай кен өндірістік кешенінің қызметкерлерінен құрылған Рудный құрамасы Рудный, Қостанай облысы. Соколов Сарыбай кен өндірістік бірлестігінің қызметкерлерінен құралған Рудный құрамасы Қазақстан арнасының көмегімен пиар акциясын бастайды. Пиар акция. Вау, Алия, семей. А ты лисесің, қарындас, біз Рудный құрамасы. Сән сұмарым, сән сұрағым, сән сұңарым. Достар, үйімізде жиі кездесетін жағдайлардың бірі. Анашым, мұрным ағыватыр. Мұрны. Мерей, орамалын ақ ке. Мама, тап алмай жатырм. Ой, қаранғылғыр не табатын бергеш бері. Ей, Нұрбол, не іздеп жатсың? Фигурам таппай атырм. Достар, әдебиет сабағына берген тақпағын теңселіп тұрып айтатын оқушы болған шығар. Сонымен әдебиет сабағында. Кел балалар, оқылық. Оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Кел балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Тоқсаңыз балалар, Астана пытыш. Астана шын жүректен. Ренжімеңіздерші, күзетші азап тойлап жүр. Кешіріңіздерші. Балалар, қорқып кеткендерің болса талаға шығуға рұқсат. Мен бірінші. Достар, өмірде көптеген ыңғайсыз жағдайлар болады. Мысалға сен? Иә, мен. Мына досың мен? Иә. Көшеде келе жатсың. Аха. Бұл досың көшеде өзің таныстырын кезіктіріп қалады да, өзір әңгіме айтып кетеді. Жақсы. Сол жерде сені таныстырмайды ол. Сен сол кезде ыңғайсыз жағдайда алып қаласың. Сонымен саябақта. Әдемі сүндіреді екенсің, аға, рахмет. Сондай, сондай бір қызық жағдай болды алдында. Досым, қалайсың? Жақсы, рүстем, өзің қалайсың? Жақсы, жақсы. Қайда барасың? Дүкенге жүрсе барып қайтайық та бірге. Барсақ, барып қайтайық. Ердос, алдында саған айттым ғой, енді маған ренжіме. Ренжіме маған. Не істейміз? Ағаштасына барайық. Мұнау мен дүңейм. Иә. Осында қонамыз. Жақсы. Бәрі тыныш болса, ертең жол жүреміз. Жарайды, жарайды. Есік толды та, жатыңдар. Ояныңдар. Не болды? Бәрі тыныш па? Тыныш, тыныш барлығы. Жүріңдер, мен сендерді шығарып салайын. Кеттік. Жақсы болды, досым. Рүстем, жақсы. Сақ болып жүріңдер. Сен де сақ бол, досым. Жақсы, сау бол. Мә, сен әлі жүрсің бе не? Таныстырайын. Соколов кен өндірістік бірлестігінің қызметкерлерінің басына өткен осындай бір түрлі жағдайлар өте көп. Жалғасын көргіңіз келсе, Жайдарманның келесі сериясын жібере алмаңыздар.